Алматы облысында алапат жарылыстан бір адам қаза тапты. Тағы 6 бірде жер үйдің қабырғасы қақырап шатыры бүлінген. Бір көлік түгел үйінді астында қалып кетіпті. Жалпақсай ауылының жұртын шошытқан апаттың неден болғанда анықталды. Сәтін салғанда жапсарлы сөйдегі 6 жан дергезінде қашып үлгеріпті. Оның екеуі бала, бір секундта шаңырақ ортасына түскен отбасылармен тілшіміз Жақсылық Жасланұлы тілдесіп келді. Жалпақсайдағы жұрттың зәресін алған жағдай кеше кешкі сағат 6-лар шамасында болған. Жарылыстың күшті болғаны соншалық тастан соғылған тұрғын үйдің түгін қалдырмапты. Ал куәгерлердің айтуынша марқұм болған үйесінің денесі дәл осы тұста жатқан, алғашында тірі болған көрінеді. Алайда дәл мынау ауыр бетонды көтерем дегенше дем үзілген. Апат аумағындағы тұрмыстық заттарға қарасақ, бұл жер ас үй болғанға ұқсайды. Көрші үйдің камерасына түсіп қалған бұл кадрдан қарияның тұрмыстық техника әкелгені анық көрініп тұр. Сол кезде жеткізушілер газдың иісін сезіп ескертіпті. Шыға берген тұста бірден жойқын жарылыс болып, өздері 5-6 метр жерге ұшып кеткен. Қос жігіттің жаны қалғанымен тәндері тілінген көрінеді. Ал баспанасы жапсарлас салынған көрші үйдің 6 адамы жапа тармағай сыртқа ұмтылған. Был в городе. Супруга, мама и дочка находились дома. Өзім жұмыста болдым, отбасым үйде еді. Мен келгенде көмектесіңдер, су әкеліңдер деп айқайлап жатты. Содан соң зембілмен көтеріп алып кетті. Қызым жарылыстың алғашқы екпіні келгенде түпкі бөлмеде отырған. Үстелдің астына кіріп аман қалды. Газ құбырларын үнемі тексеріп тұрғанбыз. Көршімен соңғы мәрте әңгімелескенде үйдің салқын екенін айтқан. Алапат апаттан көрші үйдің қабырғасы жарты метрге жылжып кеткен. Бір бүйірі түгелмен қираған үй қазір тұруға жарамсыз. Ол түгілі маңайдағы тағы 5 баспананың терезесі сынып, ауыр темір қоршауына дейін жұлып әкетіпті. Ал көшеде тұрған қос көліктің бірі түгелмен үйінді астын. Жарылыс табиғи газдан болған дейді төтеншеліктер. Үйінділердің арасынан талдау кезінде 1957 жылы туған номер 1 пәтер иесінің денесі табылды. Тарсылдың алдын ала себебі тұрғын үйдің газбен жабдықтау жүйесінде табиғи газдың ағуы. Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті азаматтарды газ жабдықтарын пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Төтенше жағдайлар қызметі апат табиғи газдан болғанын тап басып айтқанымен, көгілдір отынға жауаптылар тергеу қорытындысын күтуде. Алдын ала болжамды бұра тартуға тырысып, маусымда жылу жүйесін тексерді деп міз бақпады. Ал дүмпудің мұншалықты деңгейде болу үшін газдың қаншалықты таралуы керек екенін түсіндіруге де құлық танытпады. Бұл үйге 2024 жылы маусым айында барлық қызмет көрсетілген, барлық жабдықтар, крандар тексерілген. Техникалық шарт бойынша газ оборудованиесі дейді ғой, газ жабдықтар өзінің нормасы бойынша қойылады. Марқұмның денесі қазір мәйітханада. Туыстары үйінің маңына келуге жүрексініп жүр. Ал қапыда қара шаңырағынан айырылған отбасы көшудің қамына кіріскен. Жалпақсайдағы қайғылы оқиғаның себебі мен салдарын енді тергеу анықтамақ. Жақсылық Жасланұлы, Максим Шулев, Еуразия 1 арнасы, Алматы облысынан.